Оңтүстік Қазақстан облысында Цезий-137 қауіпті изотобы контрабандасының жолы кесілді. Сарағаш кеден бекетінде Қырғызстаннан Өзбекстанға бет алған поезды радиация қауіпсіздікке тексеру кезінде янтар қондырғысы вагонда қалыпты жағдайдан 10 есе артық жүк бар екен анықтаған. Бұдан әрі мұқият тінту барысында цилиндр пішіндес зат анықталған. Ол Алматыдағы ядролық физика институтына егжей-тегжейлі тексеруге жіберілді. Мамандар цилиндрде қауіпті Цезий-137 изотопты жасырылғанын анықтады. Кеденшілердің айтуынша, бұл тиянақты жоспарланған контрабандалық әрекет және бұрын-соңды мұндай қауіпті жүк тасымалы кездеспеген. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Құжатында оның жай ғана қара темір сынықтарын қалыпта деп көрсетілген. Алдымен радиациялық янтарь және қондырғы бұны анықтаған кезде белгілі береді. Бірінші анықтау кезінде, яғни өзінің естественный жаңа фоннан 9.3 есе артық екенін көрсеткен. Ары қарай жаңағы нақты бақылау кезінде жаңағы бұл көрсеткіш 40 есе асқан. Ал Алматының берген институттардың физиканың қорытындысы бойынша бұл көрсеткіш, яғни нақты уже не сол негізгі заттың жоғары көрсеткіші 40 есеге дейін асты.